Patrulduk polisiya kizmetkerlerimen tötenşe jağdaylar kizmeti birlese otırıp, joldı bosat aksiyası ayasında reyt uyumdastırdı. Tötenşe jağday kezinde joldı bögeytin jürgizuşler az emes bolıp şıktı. Tartıp buzgan kölük jürgizuşlerge kanday şara koldanılat? Tolgıraq tilşi tolıktırsın. Өрт сөндіру қызметінің автокөлігіне жол бермеген жамбылдық жүргізушілер айыппұл төлейтін болды. Бұл заң бұзушылық облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің жергілікті полиция қызметі өкілдерімен бірлесіп ұйымдастырылған рейдтік шара кезінде анықталды. Біздер әр 90 сайын осы маячок несін жүргізіп отырамыз, әрдайым техникалар. Осы апаттан құтқару жаңа өрт кезінде жолға шыққан кезде жаңа жүргізушілер жол бермейді. Содан біз жаңа кешігіп баруға тура келеді. Соны жүргізушілерден негізі осы жолды босат бағдарламасы бойынша осы жолды беру мәселесін болса дейміз негізі. Мамандардың айтуларына қарағанда қала көшелерінде арнаулы көлікке жол бермеу жиі орын алатын көрініс. Әсіресе ел жұмысқа барып қайтатын қарбалас уақыттары өрт сөндіруге асыққан қызмет көліктерінің қозғалысына қасақана кедергі келтіретіндер де табылады екен. Бүгін Тараз қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері төтенше жағдайлар қызметкерлерімен бірлесе отырып, маячок атты жедел профилактикалық іс-шарасын өткізуде. Жедел профилактикалық іс-шараның негізгі жаңағы жұмысы ол Қазақстан Республикасының 598-ші бабына сәйкес арнайы дыбыс және жаңағы жарық сигналдары бар автокөліктерді жүргізушілердің жол желісі арқылы өткізуі болып табылады. Енді бұндай бірлескен шаралар адам өмірі мен денсаулығын сақтап қалуға асыққан қызметке құрмет пен түсінікті қалыптастырар деген үміт бар. Мағжан Орынбасар, Ерболат Шақаш, Ернар Сатыбалды, 77 News.